елдегі халқа қызмет көрсету орталықтары ертенде жұмыс істейтін болады. Тіркеуге қатысты жаңа заңның күшіне енуімен құжаттарын реттегісі келетін тұрғындар қатары көбейген. Сол себепті халқа қызмет көрсету орталықтарының барлығы жексенбіде жұмысқа жұмылдырылып отыр. Бұл туралы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы төрағасының орынбасары Медет Құмарғалиев мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгін түске дейін орталықтарда 5000-нан астам мемлекеттік қызмет көрсетілген. Бүгінгі күні осы халықтың сұранысына байланысты біз осындай егіспен шығып отырмыз. Біздің халыққа қызмет көрсету орталықтары штаттық режимде жұмыс жасап жатыр. Ертеңгі күні біз жексенбі күні осы біздің фронт офистерге жұмысқа шығамыз. Ішкі істер министрліктерімен бірге, және екінші деңгейлердегі банктармен бірге.